Бәріне сәлем. Бұл E-History сайтының интеллектуалдық ойыны. Бүгінгі біздің қонақтарымыз Дәулеткерей Кәпұлы және Нұрлан Сыздықов. Дәулеткерей Кәпұлы, жасым 43-те, шығыстанмын. Менің аты жөнім Нұрлан Еркенұлы Сыздықов. 1975 жылы Семей облысы Бесқарағай ауданы Беген ауылында қазақша мектеп бітірдім. Қазір зейнеткерім. Астанада 99 жылдан бері тұрмын. 1995 жылы Семей облысы Үржар ауданы Абай атындағы мектеп лицейді бітірдім. Біздің кезімізде қазақ тарихы мектептен тыс оқитынбыз. Әркім оқығысы келген адам кішкене ғана кітап болды. Соны оқитын. Негізінде біз СССР тарихын оқыдық. Енді сүйікті пәнің болады ғой. Өзіміздің жалпы өмірлік ұстанымға әкелген қазақ әдебиеті, қазақ тілі, басқа пәндерінде енді жаман болған жоқпыз барлығынан. Дайынбыз. Көрейік. Бірінші тур. Блиц. 10 сұрақ. Жауап нұсқалары жоқ. Әрбір дұрыс жауап үшін 1 балл. Қазақтан шыққан тұңғыш кәсіби суретші. Әбілхан Қастеев. Қастеев. Әбілхан Қастеевтің қазір Алматы Әбілхан Қастеев атындағы сурет мұражайы бар. Жалпы қазақ қылқалам өнерінің атасы болып саналады. Ол кісі мына Талдықорғанның Шыжым дейтін өзеннің бойында туған. Оян қазақ еңбегін жазған қоғам қайраткері, талантты жазушы және публицист. Мен біткен ойпаң жерге алас ағаш емеспін, жемісім көп тамаша ағаш. Қалғанша жарты жанқа мен сенікі пайдалан қажетіңе жарар салаш дейтін қазақ 20 ғасырдың басында қазақ зиялыларының ішіндегі ең бір қазақты оятуға атсалысқан дала қоңырауындай болған Міржақып Дулатов. Менің Қазақстаным әнінің композиторы. Шәмші Қалдаяқов. Шәмші Қалдаяқов. Шәмші Қалдаяқов Арыстың жалпы Шымкенттің тумасы, оңтүстік өңіріміздің біздің қазақ вальсінің королі атанған Шәмшінің әндері жалпы халықтық әндерге айналған. Енді ол менің Қазақстаным кейін әнұран Қазақстан Республикасының гимні ретінде қабылданды, бірақ бұның сөзін жазған Жұмекен Нәжімеденов болатын. Негізінен бұл әннің о бастағы шығу тарихы бұл осы солтүстік өңір, қазіргі біз отырған Елордада, Нұр Сұлтан қаласы, сол кезде Целиноград тың игеру өлкесіне, сол тың игерушілердің әнұраны іспеттес болатын. Кейін бұл әннің сөзіне тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзі жанынан сөз қосып, яғни қосалқы автор ретінде әнұранымыздың Жұмекен Нәжімедетовтің сөзіне өзінің қосқан өзгертулері бар. Сондықтан осы ән бүкіл халықтың жүрегінде барлық қазақ білетін болғандықтан жалпы халықты қолдау тауып әнұранға айналды. Елорданың символы. Ғимараттың ішінде бәйтерек. Мәңгілік. Бәйтеректе талай рет болдық. Сырттан келген қонақтарымызды, шетелдік ақын жазушылардың барлығын Нұр Сұлтан қаласына келгенде бәйтеректің басына шығарып тұрамыз. Қазақстан Республикасының қолданыстағы конституциясы қай жылы қабылданды? 95 жылы қабылданды ма? Білмедім. Бірінші дүниежүзілік соғыс қай жылы басталды? Айта алмаймын. 14 жылы. Ой, 1914 жылы. Қазақ даласында қыздарға арнап тұңғыш мектеп ашқан ағартушы. Ыбырай Алтынсарин. Алтынсарин шығар, не? Ыбырай Алтынсарин. Ыбырай Алтынсариннің басында Қостанайда болдық. Жалпы Торғай даласын қазақ зиялыларының ішінде қазақтың рухани көшбасшысы ретінде Ахмет Байтұрсыновтың, Міржақып Дулатовтың елдер ретінде жалпы қазақ құрметпен қарайды. Ол топырақты біраз араладық. Әсіресе осы соңғы жылдары Кейкі батырдың бас сүйегін әкелуге қарсы соның денесін іздеуге біздің Еуразиялық университетінің ғалымдарымен экспедицияға барып қайтқанбыз. 1941 жылы ленинградтарға ленинградтық өренім жырын арнаған қазақ ақыны.
Бұл қазақтың ұлы даланың өмірі атанған Жамбыл Жабаев Ленинградты көрінің мақтанышымен сенедің деп келетін жырлары жалпы сол кездегі қазақ даласына барған жауынгерлерге рух берген. Жамбыл Жабаев. Қазақстан неше мемлекетпен шектеседі? 5 мемлекет. Варианттары жоқ. Абай Құнанбаевтың шын есімі? Ибрахим. Әжесі ғой қонаты Телғара. Мен. Екінші тур. 10 сұрақ, 4 жауап нұсқасы, біреуі дұрыс. Алаш орданың уақытша орталығы болған қаланы атаңыз. Семей қаласы. Семей қаласы. Генерал-майор Панфилов басқарған дивизия. 316-шы атқыштар дивизиясы. 316-шы ма, 16-шы болды да, сосын 8-ші гвардейский дивизияға атағын алды. КСРО өмір сүрген жылдар. Бірінші жыл. 22-91 жылдың аралығында. 1918-91. 20. 22. Қазақтың тұңғыш филология ғылымдарының докторы атанған ғалым кім? Мұхтар Әуезов. Жалпы Мұхтар Әуезов 1897 жылы Семей облысы, ол кезде Шыңғыстау Бөрілі дейтін қыстақта туған. Біздің қазіргі қазақ әдебиетінде қолданыста Мұхтар Әуезовтің 50 томдығы бар. Яғни Мұхтар Әуезов індете жазған ең бірінші Абай жолын жазбастан бұрын ол Абайдың өмір тарихын іздеуге кірісті. Мұхтар Әуезов жалпы біздің қазақ әдебиетіндегі проза жанрындағы классикалық прозаны алып келген, сонымен қатар драматургияның басында да Мұхтар Әуезов тұр, әдебиет зерттеудің басында да академик ретінде Мұхтар Әуезов тұр. Алаш сөзі жиі кездесетін қазақ халқының аңызы. Алаш ахан аңызында кездеседі. Алаш ахан. Қай жылы Медеу мұз айдыны пайдалануға берілді? Бірінші жылға 1971 жыл ма? Бірінші. Конки тебеміз, бірақ енді біз студент кезімізде барып жүрдік, одан кейін енді Медеуге көп жол түспейді. Қазақтың тұңғыш заң магистрі. Семейдегі Қарақалпқа Абайдың жаңағы қалыптың, Қарақалптың өзі өз құқығын қорғау жөнінде әңгіме айтуға сол кезде Санкт-Петербургтан бітіріп келген Жақып Ақбаев. Бұл Абай жолында көркем шығармада да кездеседі. Ол жерде аты жөні басқаша бұрмаланып беріледі. Бұл Жақып Ақбаев туралы жалпы Қарағанды облысы Ақтоғай өңірінің тумасы, Әлихан Бөкейхановтардың жерлесі, Жақып Ақбаев туралы заң ғылымдарының докторы, қазіргі парламент сенатының депутаты Мұхтар Құл-Мұхаммед докторлық диссертация қорғады. Жалпы ол Алаш орданың заң жөніндегі кеңесшісі Жақып Ақбаев болған. Бірінші. Yeah. 1837-1847 жылдары болған ұлт азаттық көтерілістің басшысы. Кенесары Қасымов. Сырымды атылаймыз ба? Махамбет. Кенесары. Кенесары Қазақтың соңғы ханы, біздің Қазақ тарихындағы кәсіпқой тарихшылардың ішінде Ермахан Бекмахан осы Кенесары туралы ол кезде Кеңес өкіметінің қылышынан қан тамып тұрған Кенесары туралы диссертация жазып, ол диссертациясы арқылы өзінің басына қара бұлт үйіріліп түрмеге айдалады. Жалпы Мұхтар Әуезовтің де Хан Кене дейтін драмасы бар. Ол драма шыққаннан кейін де оны Мәскеуге көрсетіп, Мұхтар Әуезовке де басына қара бұлт үйірілуіне осы Кенесары дейтін тақырып себеп болған. Енді Кенесарының басын қырғыздар алды.
әлі күнгі бас сүйегі табылған жоқ. Қазақ даласында оны іздестіру жұмыстары жалғасып жатыр, жалғасын тауып жатыр. Думан Рамазан дейтін біздің қазақтың талантты жазушы журналисі Кенесарының осы басы туралы Көкжал дейтін повесть жазды. Соны іздеу барысындағы жол жазбаларын шығарды. Жалпы Кенесарының басы туралы негізінен Ресейдің барлық архивтерін ақтарды. Дегенмен де мемлекет тарапынан қолдау болмаса, Кенесарының бас сүйегі табылмауы мүмкін. Бірақ Кененің артынан ұлдары сыздық түреді. Қырғыздар жаңағы Кененің басын алғаннан кейін негізінен Кенесарыны ұстап отырады. Наурызбай қайтайланып келу керек. Сол Наурызбайға кет дегенде Наурызбай жоқ, ағаммен бірге қалам деп екеуінің де басы сол жерде шабылған. Және Кенесарының басын қырғыздар алатын кезде қазақтың 5000 қолы оңтүстіктен бармай қалғанын Сыпатай батыр бастаған айтқым келеді. Хақназар хан билік еткен жылдар. Хақназар хан қазақ хандығының осы Хақназардың үстінде қазақ хандығы үлкен күшке айналған. Бұл сіздің айтып отырған жауаптарыңызда 3-ші жауап. Хақназар ханның хандық құрған жылдары. 38. Қазақстан халқы ассамблеясы қашан құрылды? 1995 жылы 1 наурыз. Қазақстан халықтар ассамблеясы құрылған. 95. Үшінші тур. Фото сұрақтар. Әрбір дұрыс жауап үшін 2 балл. Бұл тас арал қалай аталады? Бұл Бурабайда жұмбақ тас деп аталады. Бұл Бурабай тас, тастың кеп жұмбақ тас тас. Жұмбақ тас. Бұл монумент қалай аталады? Бұл тәуелсіздік монументі Алматы қаласындағы орталық алаңда орналасқан. Бәхан осы шатастым ғой. Мәңгілік ел емес пе? Суретте кім бейнеленген? Қазақ Қазбек би. Атамыз Қазбек би болу керек. Қазбек би қазіргі қазақ даласындағы енді барлығын Абаймен байланыстыруға болады. Абайдың түп қайын жұрты, Абайдың бірінші бәйбішесі Ділда анамыз Алшынбайдың қызын алады. Яғни қарадан шыққан қазақ даласындағы Құнанбай мен Алшынбай Қарқаралы өзінде Құнанбайдың ар жағында, Алшынбайдың ар жағында жаңағы Мәди Бәпиұлының жырында бар. Арғатан әулие еткен Ерғазбек Бекболат анан туған болыпты деп. Билердің ердің құнын екі ауыз сөзбен шешкен Абылай жоңғарлардың қолына түсіп қалған кезде Абылайды да ешқандай шығынсыз барып екі ауыз сөзімен алып келген қазақ даласының жаңағы көмей бүлкілдеген бір жағы әулиесі іспеттес, екінші жағы шешен, қара тілдінің шешені. Біз қазақ деген мал баққан елміз, бірақ ескінге соқтықпай жай жатқан елміз, жеріміздің шетін жау баспасын деп, елімізден құтбіреке қашпасын деп найзаға үкі таққан елміз, достықты сақтай білген елміз, достықты дәмсізді ақтай білген елміз дейтін Қазбек биден қалған тәмсіл бар. Қай хандықтың байрағы? Қазақ хандығы. Өзіміздің қазақ хандығы ма? Бірінші. Суреттегі мешіт қайда орналасқан? Бұл түркпенді түре қуған адайлардың ердің соңы есет, пірдің соңы бекет дейтін Оғландыдағы пір бекеттің мешіті. Маңғыстауда. Бұл Маңғыстау облысындағы есет ата мен? Бекет ата. Біздің бүгінгі ойынның жеңімпазы Дәулет Керей Кәпұлы. Құттықтаймыз. Біздің көшбасшылар кестесі сіздердің алдыңызда. Бірінші орында 40 балмен Дәулет Кәрібек. Жалпы қиын емес, ойынды жинақтап, бұған дейін не оқыдың, не көрдің дейтін дүниелерді ескерсең, ойыңа түсетін дүниелер. Ешқандай қиындық көрген жоқпын. Енді болады, арасында жаңағы жылдардан шатасу, негізінен жалпы дүниесін біліп тұрасында нақтылық керек те ол жылдардың барлығын. Енді ол бір жағы тесттердің сұрақтары секілді ойланып жауап беруге болады бәріне. Иә, сұрақтар өте ұнады. Негізінде керек нәрсе. Әрбір қазақ азаматы үшін қандай мамандық иесі болса да өз тарихын білген дұрыс деп есептеймін. Жастарға жалпы мен өзім ұстазбын.
Жастардын көбүрөөк китеп окуганын калар эдим. Жалпы китеп Орусбайдын устаз деп жатабыз. Муктар өзү айтат, адам мен адамды теңестиретин нерсе билим дейт. Эндеше жастарга айтатыным, улут тарыхына байланыштуу, өзүнүн мемлекетине, элинин, журтунун тарыхына байланыштуу дүйнөлөрдүн барлыгы китепте. Мынау казиргі әлеуметтік желі тек ақпаратты, нұсқаушы ақпаратты беріп шығаны жалпы білім, жалпы дүние кітапта екендігін ескерткім келеді. Сау-саламатта болыңыздар, жақсы күндеріңіз көп болғай. Сізбен бірге болған e-history сайтының интеллектуалдық ойыны.